Сәлеметсіздер ме көрермендер? Алтын банктен алтын банкке ақша жіберу үшін переводы дегенге кіреміз. Клиент алтын банк деген бар. Так, одан кейін біз қараңыз, ең ыңғайлысы әрине телефон номері арқылы, ол сол телефон алтын банктің клиенті болу керек. Насчет деген ол IBAN арқылы, яғни счет жазасыз. Получается аты жөні, мынаның бір плюсы, ірі суммалар жіберуге болады, анада да болады. Себеп жазасыз, счет таңдайсыз, сумма перевод жазасыз, тоже комиссиясыз бәрі. Ну, уже компанияға аудару. Компанияда алтын банктың иесі болу керек, клиенті болу керек. Получатель дегенге біз басамыз, разрешение сұрайды, разрешить басамыз. Анда клиент нелердің спискісі болады, өзіңіздің контактыңыздың, счет отправителін бірнеше болса таңдаймыз, номері, ат жөні шығады сол клиенттің, алтын банктың. Так, енді мен біреуін таңдаймын. Так, мына жерге ережемен келісемін деу керек. Бәрін тексереміз, отправить басамыз. Так, болды. Мына жер деталь білу болады, избранный осы болады, қайтып теру жүрмеу үшін. Так, мынау бірден чек қояды. Чегін бірден мына жерден жіберуге болады. Так, кейін чек керек болса, переводқа кіреміз, қайтып. Обновление жасап жіберейін. Так, историяға кіреміз. Так, міне. По номеру. Бізде мынау чек, бар. Дата, уақыты. Үстіне басамыз. Так, міне. Комиссия жоқ. Номер получателя, аты. Поделить дала, мен чегі оба. Қайталай аламыз, атмені сұрай аламыз, часты. Сіздер білесіздер, енді ақша алтын банктен, алтын банкке қалай жіберу керек екен. Осы видеоға лайк басып, подписаться басуды сұраймын.